Сәлем, достар! Сайт менеджменті курсының 4-ші сабағына қош келдіңіздер. Байқап отырғандарыңызды, бүгінгі сабақта біз жаңа форматта түсіруді жөн санадық. Өткен тақырыпта біз сайттың мәтіні жайлы, яғни копирайтинг бойынша айтқан болатынбыз. Бүгінгі сабақта біз сайттың дизайны жайлы айтатын боламыз. Жалпы сайттың дизайны деп, сайттағы барлық элементтердің кескін келбеттерінің жиынтығын қосындысын айтамыз. Ол элементтер сайттағы батырмалар болуы мүмкін, теру аймақтары болуы мүмкін, немесе басқа да элементтер болуы мүмкін. Дизайны жақсы болуы сайттың конверсиясының жоғары болуына тікелей әсер етеді. Сайттың дизайн жасайтын мамандарды веб-дизайнерлер деп те атайды. Сайттың дизайны барлық дизайн салаларындағыдай UI және UX бағыттарын қарастырады. UI, яғни User Interface, UX, User Experience деген мағынаны білдіреді. Яғни User Interface ол сайттың әдемі болуына жауап берсе, UX дизайн сайттың ыңғайлы, қолайлы болуына жауап береді. Көп жағдайларда осы сайттың UI және UX дизайнын бір адам ғана жасайды. Сондықтан да қазіргі дизайн саласында, яғни сайт дизайн саласында UI UX дизайнер деген жаңа мамандықтың атауы шыққан. Сайт дизайнының негізі оның таңдалған түстері. Мамандар ең көп дегенде сайтқа 2 немесе 3 түсті қолдануды ғана кеңес береді. Одан артық қолданған түстер сайттың әдемі болуына кері әсерін тигізуі мүмкін. Ал сайтқа түсті қалай таңдаймыз? Әр түстің өзінің қолданатын жері бар екенін біз жақсы білеміз. Мысалы, дәрігерлер десек, есімізге ақ түс түседі, әскери адамдар десек, жасыл немесе қоңыр қара түстер есімізге түседі. Бұл деген сөз сайттың түсі сайттың конверсиясының жоғары болуына тікелей әсер етеді. Мысалы, медицина және тазалау қызметін көрсететін компаниялар сайттарының түстері көбінесе ақ, көкшіл ақ болуы керек. Ал гүлдер және ойыншықтар сататын интернет дүкенінің дизайнының түстері қызыл, қызғылт болуы керек, яғни розовый болуы керек. Табиғи өнімдерді, яғни эко өнімдерді жасайтын компаниялардың сайттарының түсіне жасыл түсті қолданған абзал. Алайда бизнеске арналған сайттарды жасау барысында бизнестің тематикасына ғана емес, оның фирмалық стиліне, яғни бренд бүгіне қарап сайттың дизайнын сүзу керек болады. Жалпы сайттың қандай түсте және қандай стилде жасалыну керектігі жайлы техникалық тапсырмада, яғни тызыда жазылу керек болады. Егер сіз веб-дизайнер болмасаңыз, сайтыңыздың дизайнын өзіңіз жасай алмайсыз. Ол үшін веб-дизайнердің көмегіне жүгіну керек боласыз. Себебі сайттың дизайнын жасау жұмысы техникалық білімді қажет етеді. Оның үстіне дизайнды жасаған кезде сайтты барлық құрылғыларға ыңғайлы ретінде жасау керек. Сол себепті сіз әртүрлі құрылғылардың қандай көлемде екенін білуіңіз керек болады. Оның үстіне сайттың дизайн жасау барысында сіз тек қана компьютерлік нұсқаға ғана емес, басқа да құрылғылардың экран көлеміне қарай сайттың дизайн жасау керек боласыз. Ал бұл жерде сіз оны белгілі бір маманмен ғана жасай аласыз. Сіздің бар қолыңыздан келетіні веб-дизайнерге толық ақпаратты бере отырып, сайттың мысалдары мен түрлерін көрсетіп, оған бағыт-бағдар беру. Қазіргі таңда веб-дизайнерлер көбінесе Figma бағдарламасында жұмыс жасайды. Бұл бағдарламаның дәстүрлі Photoshop бағдарламасының айырмашылығы материалдарды, яғни файлдарды бұлттық серверде, яғни облакада сақтайды. Мысалы, веб-дизайнер клиентке сілтемені жібереді, клиент сілтемені ашып, браузер арқылы дизайнды ешқандай бағдарламаны жүктемей-ақ, баспай-ақ көре алады. Бұл керемет емес пе? Сіздермен болған Дәулет онлайн. Бүгінгі тақырып қызықты әрі пайдалы болды деген үміттемін. Лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше.